31-ші арнада жуырда шығатын отбасылық реалити шоу жобасына қатысамын деген үміткерлер саны қазірдің өзінде 200-ден асты. Ойын сауық форматындағы бағдарламада бағын сынап көргісі келетіндердің көбісі бас жүлде көліктен үмітті. Алайда кімнің асығы алшынан түсетіні сайыс барысында белгілі болмақ. Ерекше жобаға қатысушыларды тіркеу әлі де жалғасуда. Бірін-бірі жақсы білетін отбасылық, достық және туыстық қарым-қатынастағы жұптардың кастингке келіп тіркелуіне болады. Яғни, ол қыз бен жігіт не ерлі-зайыпты тіпті ағасымен қарындасы болуы да мүмкін. Ал бағдарламаның бас жүлдесі ретінде автокөлік бәске қойылған. Одан бөлек түрлі бағалы сыйлықтар да қатысушылар арасында үлестірілетін болады. Алғашқы кезеңнен өткен үміткерлер енді бірінші орынға таласады. Біз осы отбасылық конкурс жайлы жақында білдік. Бүгін кастингқа келуді шешіп, кастингтің бірінші кезеңінен өттік. Және ары қарай осы конкурстан бірінші жүлделі орын аламыз деген үміттеміз. Екеуміздің ерекшелігіміз, біз шығармашылық адамбыз, және бір-бірімізді жақсы толықтырамыз. Сол жағынан өте жақсымыз, бір-бірімізді жақсы түсінеміз. Біздің мақсатымыз өзімізді ішкі энергиямызды шығарып, өзіміздің эмоциямызды елге көрсетіп, бағдарламаны жақсы өтуіне атсалысу.